Әрине, бұл қазір үлкен проблема, тек қана біздің мемлекетке ғана емес, бүкіл әлемдегі алатқан тенденцияларын бірі деп ойлаймын. Енді мен өзім жеке ойым, қазір таңда мынау IT саласындағы мамандықтар өте басым. Біз өзі ауыл мектептерін оқушыларымен жұмыс жасаймыз. Сол кезде балалардың сұранысы тілге білім, ағылшын тілі, математика саласына өте қызығушылықты білдіреді. Сол тұрғыда мен ойлаймын, IT саласына балалардың жаңа технология жағына көп қызығушылық білдіру керек. Бірақ та мамандық таңдаған кезде мен енді ауыл балаларына, көп ауыл балаларына кеп тоқталайық. Солар бөлі емес қой, мысалға алатын болсақ, ауыл балаларының көбі, мынау жаңа қалада көп мүмкіндіктер бар. Көп мүмкіндіктер бар, жаңағындай профориентациясы мықты, білім инновацияның мектептерінің мұғалімдері, сынып жетекшілері барлықтар арттарынан жүріп, сол баланы жаңағы дәрежесін көтереді. Бірақ ауылда деңгейде бұл кішкене шыны керек артта қалып қойды, оны мойындауымыз керек. 2019-20 жылы оқу жылының қорытындысы бойынша ОБТ-дан жаңағы шектік мәреде бала алмағандардың саны ауылдық пайызын 25% құраған екен. Яғни бұл тұрғыда балаға мүмкіндіктер аз. Сондықтан біздің Елбасы академиясын бірге оқу жобасы осы балаларға арналған, яғни Елбасының тікелей қолдауымен 5-6 сыныпта ұлттық мыңбалалық олимпиадасының финалистерін біз алып, НИШ, Назарбаев зияткерлік мектебі, РФМШ, республикалық физика математикалық мұғалімдерінің оқыту арқылы, яғни синхрондық сабақ жүргізу арқылы біз балаларға қосымша білім береміз. Не себептен? Бұның мамандыққа қандай қатысы бар дегенге тоқталып өтетін болсақ, әлемде 50 мың, 60 мыңға жуық мамандық түрі бар дейді. Сол мамандық әлеммен танысу үшін бала 5-6 сыныптан басталу керек. Сондықтан 5-6 сыныптан бастап бала жан жақты қызығушылығын көру керек. Баланың қандай икемі бар, баланың қандай бейімділігі бар, баланың қандай қызығушылығы бар. Қазір таңда тенденцияның көбі ауылды жерлерде ата-анасының сөзіне. Ауылда не көреді бала? Мұғалімді көреді. Сосын айтады, мен кім боламын? Мен педагог боламын дейді. Яғни ауылда басқа былай таным деңгейі төмендеу. Сондықтан балаға біз осындай елбасының жаңағы бар. Иә, осындай мүмкіндіктер беріп отыр деп көрсету керек. Ол жаңағы синхронды онлайн сабақтың барысында балалардың жаңа программаларды көріп таныса бастайды. Мысалға алатын болсақ, қазірде нарықта дамыған жаңағы платформалар, яғни үлкен бизнес табыс көзіне айналып жатыр. Мысалы, күнделікті біз не қолданамыз? Стугисті қолданамыз, Яндекс таксиді қолданамыз, жаңағы осындай үлкен платформаларды қолданамыз. Бұның барлығы үлкен табысқа әкеліп соғады. Адамдар мәжағында осы программаны жазды, сосын осындай табысқа жетеді. Бір сұрақ. Қазір енді мына цифрландыру, цифрлық дәуір, бәрі цифраға ауысады деп жатырмыз. Енді цифрлық дүниелерді мықты дамытып жатқан бұл әсіресе Америка Құрама Штаттары, батыс, енді көрші Ресей, Қытай. Біздің балалардың көпшілігі осы цифрлық дүниеге өте қатты қызығады. Бірақ цифрлық кезеңнің де өзінің бір даму, шарықтау деңгейі болып, сосын жаңағы цифрлыққа барған балалар мыңдап, миллиондап, олар қажет болмай қалмай ма? Сондай қауіп жоқ па? Әлде оның шегі әлі бітпей ма? Енді, қалай ойлайсыз? Мысалы, бәрі цифрға кетсе, ауыл шаруашылығы қалай болады? Гуманитария қалай болады? Біз жаңағы заңгерлер мен экономистердің орнын сол цифрлық нәрсе басып қалмай ма? Орнына сол келей қалмай ма? Қалай ойлайсыз? Әрине, цифрлық деген әрине жақсы, бірақ соның екінші жағы да бар сияқты. Әрине, мен айтып тұрған жоқпын, түгел жастар, балалар цифрлық. Олардың сұранысы мен қызығушылығы солай болып тұр. Иә, қызығушылығы сондай. Бірақ та мен айтқым келетін, мен өзім жеке позициям, әрбір адам маман таңдағаннан кейін ол сол маманның шебер болу керек. Мысалға, қазір таңда барлығымызда көліктер бар. Мысалы, СТО-ға баратын болсақ, біз іздейміз жақсы маман. Жаңа осы сала бойынша маман көп, бірақ сапалы шебер өзінің қас ісін білетін адам аз. Салады бір айтып кетейінші. Мысалы жаңа компетенция ма? Компетенция деді ғой, иә. Өйткені мынадан кету керек. Бізде идеология осындай болу керек. Даму мемлекеттерде әр жұмыс жаңа айттық қой, жұмыс орындары қандай, қанша бос жұмыс. Осындай болу, қай жерде жұмыс істесең де сен осы прагматика ретінде жұмыс істеу керексің, иә? Сен осы мамандығың, мемлекет айтып отыр, идеологиясы, әр жұмыс ең
жақсы жұмыс істеп. Ол былай ғой, мысалы, бала, иә, соның психологиясынан қарайтын болсақ. Мектеп бітіріп жатыр, 10-шы сынып. Әкесі бір жаңағы техникалық көлік жөндейтін жерді істеуі мүмкін. Жақсы шебер. Сон жоқ, мен ойлайды, мысалы, мен бір IT-ді меңгерсем, май-май болып жүргенше, ол ана престиж жағын ойлайды да. Солай, иә. Оны бірақ біз оған жоқ, сен соның шебері бол, сен со жерден шықпауың керек деп айта да алмаймыз. Ол жерде енді... Сол енді бір дилемма бар да бұл жерде. Не істеу керек? Иә. Баланың психологиясы тұрғысынан ойлансақ. Мысалы, заңгер боламын, қолымда бір портфель болады, костюм киіп жүремін, мықты бастық боламын, мен көлігім болады. Ол да үлкен проблема болып тұр, көрдіңіз бе? Бір кабинетім болады деген бір арман ғой енді ол образдар. Мен ойымша бұл ата-аналардың жаңағы сана сезімде қалыптасқан қалған нәрсесегі сол сана сезімін ол балаларға осы сен үлкен жаңағы адвокат бол, сен немесе экономист бол, сен немесе бастық болады, менің балам бастық болады деп кішкентай кезінен біз тәрбиелейміз өзімізді. Мысалы, бізде лифті жөндейтін, эскалатор жасайтын адам жоқ. Пакистаннан келеді, Түркиядан келеді. Бірақ бәрі әйтеуір бірдеңемен істейді, бірақ қолынан ештеңе келмейді. Бана айтып өтетін нәрсе болса, негізінде басқаша қарауға болады. Мысалы, жер жыртатында ауыл шаруашылығы қалай болады? Оны мен ойымша, неге оны адам істеу керек? Оған роботтар бар қазір. Бізге робот келгенше қайда? Жоқ, қазір де істеуге болады. Уже бар, мысалға, Америкада осы соңғы сайлау болған кезде бір кісі шықты, кандидат болып. Ол айтты, вообще дальнобойщик КамАЗ-ай дейтіндерді алып тастаймыз да, тек өзі жүретін КамАЗ-дар қояды. Қазақстан өзінде қазір ауыл шаруашылығында роботизация уже еніп бар дейсіз. Бірақ бізде Қазақстанда Түркиядан агрономдар келеді. Міне жоғарғы білімге айтты. Бірақ бұл өзіміздің агрономдар жоқ. 139 мың бала бітіреді. Одарда бәріні болашаққа бүгін енді үлкен күн ғой, бітірді. Бізде де өзіміз өткеміз. 25-ші күн сен алдың, біттің. Қайда барамын, басыңмен жүресің. 139 мың. Олардың болашағы қазір болу керек. Енді сонда біз отырға не айтамыз? Және міне дұрыс айтып отыр, бәрі IT технолог бола алмайды, бәрі роботизацияға бара алмайды. Дұрыс қой, мен неге келтіріп отыр ма? Оларда бізде де қоғамда да әкелер, бәрдерді мемлекет айтып отыру керек. Әр жұмыс саған ұнайтын, ол ертең сен пайда келтірсең өзіңе, әр жағынан да, қоғамға да, мемлекетке де сол жақсы болу өтіру керек. Мынау заңгер жақсы, мынау чиновник, қазақтың менталитеті бізде де бар ондай. Менталитет бастық боламыз. Ондайдан да қашу керек, кету керек. Костюм галстук. Ақша жағынан да. Болашақ осындай сенім болу керек. Жастар қазір сондай болу керек деген сөз бар. Осы ретте Елорданың жастарынан біздің тілшіміз Гүлшат Арыстанбекқызы қандай мамандықтар сұраныста екенін сұрап көрген болатын. Бейнематериалға назар аударсақ. Қазіргі жастарға мамандық бойынша педагог және медицина ең керек мамандық деп ойлаймын, және заңдылық па, юридически сол үш мамандық өлмейді деп ойлаймын, мен үш мамандық. Жаңа технологиялар дамып жатқандықтан IT мамандығы және де пайдалы қазбалар көп қой, сондықтан ер азаматтар көбінен сол жаңағы біздің металл өнімдеріне байланысты, пайдалы қазбаларға байланысты, сонда мамандықтар таңдаса кен өндіру. Мен ойымша робототехника және IT технологияға байланысты, яғни компьютерлік технологиялар, кибер қорғаулық, сондай жаңа мамандықтарды игерген дұрыс деп ойлаймын. Мұғалімдіктерге, дәрігерлерге мысалы көтеріліп жатыр ғой қазір, зарплаталары, жалақылары көбейіп жатыр. Бұл мамандықтар жаман деп айтуға болмайды. Адамның өзіне байланысты, негізі видео жағынан да жақсы, видео оператор болса, себебі ол өзекті мәселенің бірі. Жаңа Инстаграмда болса, мысалы, бір саладан екінші салаға секіруге оңай деген сияқты. Дәрігер қазір өте керек мамандық, көріп отырмыз бәріміз осы пандемияның арқасында. Мұғалім өте керек. Міне жастардың пікірін көрдік, тыңдадық. Біз енді әлемде, дүние жүзінде 9-шы орындамыз ғой территория бойынша. Бізде ауыл шаруашылығы мына пандемия кезінде көрсетті. Алтын күміс тас екен, арпа бидай ас екен деген нәрсені. Ауылдағы ағайынмен сөйлессек, мал бағатын адам жоқ дейді. Қойшы жоқ, механизатор жоқ. Сұраныс көп. Тағы не? Бәрі IT, бәрі заңгер, бәрі бастық болғысы келеді. Осы орайда мына қойшы, енді бір қарапайым нәрсе болып көрінуі мүмкін, бірақ біздің дәстүрлі, мысалы Австралияны айтамыз, Канаданы айтамыз, сол сияқты мамандықтарға бізде қандай мән берілген?
сізден білейікші соны? Негізі бізде мектегіміз келеді, бірақ қалмағатын адам жоқ деген. Мемлекеттік білім беру тапсырысында бізде ауыл шаруашылы мамандықтарына грант қарастырылады. Жыл сайын грант бөлінеді. Ветеринария мамандықтарына грант бөлінеді, өсімдіктану, мал шаруашылығына бөлінеді. Бірақ та бұл гранттардың соңғы жылдары игерілмей жатқандығы рас. Бармаймыш кім? Иә, конкурс аздау болады. Конкурс аздау болады, бірақ жыл сайын біз бөлеміз бұл гранттарды. Және де әріптестеріміз дұрыс айтып отыр, кәсіптік бағдарлық жұмыс жүргізу барысында жаңа тек қана ақпараттық коммуникациялық технологияларға емес грант бөлінетін. Бізде жаратылыстану ғылымдарына да грант бөлінеді. Бізде өнер мамандықтарына да грант бөлінеді. Жаңағы өздерің сұрап отыр, журналистикаға да бөлінеді. Оған да конкурс өте жоғары. Санаулы. Иә. Басқа бағыттар бізде бар. Балаларға осы ақпарат бізге негізі министрлік тарапынан таратылады. Бұл қолжетімді ақпарат. Бала мамандықты таңдаған кезде, жаңа Нұрсұлтан кейіпкеріміз сияқты, алдын ала анализ жасау керек, талдау жасау керек. Жоғары оқу орындарының сайттарына кіріп, бұл жоғары оқу орны қандай бағытта мамандарды дайындайды екен, менің жалпы болмысым соған сәйкес келе ме деген сұрақ туындау керек кез келген балада. Және де үйде бағдар беріп отырған ата-анасында, мектепте оқытып отырған сынып жетекшісінде, бұл бәрі ұжымдық жұмыс. Әрине мамандықтауда бұл ұжымдық жұмыс. Қазақстандағы университет түлектерінің 60% өздері оқып шыққан мамандық бойынша жұмыс істемейді екен. Бұл мәліметті Атамекен кәсіпкерлер палатасы беріп отыр. Бұған не себеп? Бұл бағана менің 60 мың дегенім осы цифр ғой. Мен болжап айтқанмын, дәлірегі осы 60%. Мамандық дұрыс таңдамаудың ықпалы ма? Атамекеннің ықпалы. Басынан бастап айтып кеттім ғой. Жартысынан көбі сондай. Заң департаменті білім және ғылым министрі басқарған. Мен сонда таңғалғам. Неге бәрі сондай заңгерлерге барады? А бірақ бір профессор 50 университетте профессор болған, ешкім сапасы білім бермейді. Қазір мына министрліктің бір проблемасы бар, жаба алмай жатыр. А біздің қазақтар, вообще қазақстандықтар қалай ондай өзінің несінде, менталитетінде де бар мынандай. Білім саласы керек бізге, жоғары білім керек. Германияда ол керек жоқ. Кім барғысы келмей ме? Профессор неге барады өзіне? Олар бірде министр болсын, профессор болсын, ана құрылыс саласында жұмыс істеп жүрген, және біз айттық қой, қойшы бәрі де тең, бәрі де құрметтейді оларды, иә? Біз соған менің ойымша көзқарасымызды бұру керек біз. Бәр профессиялар бізге маңызды болу керек. Өтірікті қою керек. Өтірік алдағанымызды. Содан кейін 70% ақша төлейді де. Еңбекпен айналысу керек. Сапасы білім ала алмайды, келеді, жұмыс таба алмайды, кетеді. Сол үшін болашақ осыған. Енді мен мына жаққа бір сауал. Не дейсіз? 7-ші сыныптан бастап сіздер бағытын анықтайсыздар ғой оқушының. 10-11 сыныпта мен кім боламын дейтін оқушылар сіздерде жоқ білуімше. Дұрыс айтасыздар. Осы жерде мен бір айта кетер нәрсе, бұл жерде әрине бірінші ата-ананың көзқарасы маңызды. Көп ата-ана әрине баласы аш қалмасын дейді. Сол себептен баласын жаңа жақсы ақша табатын, жақсы қаражат табатын бір мамандыққа барғанын қалайды. Екінші мәселе әрине жаңағы нарықтағы нәрсе. Мысалы қазір IT саласы көп болғаннан кейін, мысалы мен өзім бітіріп алған кезде нефтегаз деген мамандық. Мұнайгаз. Мен әкешімді қалаған нефтегазға бардым. Мен бірақ мұғалімдік таңдап бардым. Бірақ биологиядан сабақ. Мұғалімдікке таңдап бардым. Әрине бұл жерде мен өзім мұғалім болғаннан кейін, жалпы біздің білім беру лицейлерінде біз балаларды мұғалімдікке шақырамыз. Біз енді мұғалім мектепте жұмыс жасағаннан кейін. И тура сол сияқты әрбір сала өзіне мамандықты жинау керек деп ойлаймын. Келу керек оған. Мысалы айтайық, мен мысалы бір мұғалім, мысалы артымда басатын бір ізбасар дайындауым үшін өзімнің бір олимпиадшиктерім бар, соларды дайындаймын. Кейін уақыты келген кезде ол жігіттерге жай түсіндіремін. Мысалы мұғалімдіктің осындай қиын жақтары бар, осындай оңай жақтары бар. Өзім өз басым мысалы солай мұғалім болдым да. Қаншама мүмкіншіліктер бар, алтын белгі болсын. Ұлттық кадрды солай дайындау керек. Дұрыс айтасыз. Әр сала, мысалы жаңа ауыл шаруашылығы болсын, басқа салалар болсын. Өзі реклама жасау керек деп ойлаймын. Дұрыс. Енді бір сауал сіздерге осы мына тараптағы сарапшыларға. Рэй Курцвейл деген мына Google-дың бұрынғы техникалық директорының бір 100 жылға жасаған болжамы бар, білесіздер. Одан кейін мына цифрлық технология, жасанды интеллекттің дамуымен көптеген мамандықтар жойылады, жабылады, мүлдем керек болмай қалады деген нәрсе бар. Мысалы тіпті бухгалтер деген мамандық болашақта мүлдем қажет болмайды деп. Көптеген банктер қазір цифрлық технологияға өтіп, бухгалтерлердің бәрін қысқартқан. Тіпті мына Ресейдің банктері де бар, бізде де бұл келе жатыр. Енді қарайтын болсақ, көптеген ондаған тіпті жүздеген мамандықтар жоқ болады, оның орнына мүлдем басқа нәрселер пайда болады. Банк қызметкерлері жоқ. Біз соған қаншалықты дайындалуымыз керек? Мысалы, сценарий жазатын жазушы дейді ғой, журналист. Соның орнын қазір жасанды интеллект қамтамасыз етеді екен. Болашақта ол қазірдің өзінде бар. Нью-Йорк Таймсқа сондай мақала шықты, оны жазған компьютер.
оны адам жазды ма, компьютер жазды ма, ешкім білмейді, ажырата алмайды. Сондай дәрежеге дейін жеткен технология. Негізінде бұл өте қызық нәрсе. Назықты, өте біз соған қаншалықты дайынбыз. Бұл сұраққа қазір ақшыта жауап бере алмай отыр. Бағанағы айтқан КамАЗ айдайтын кісілерді біз роботизациямен алмастырсақ, ол кісілер қайда барады? Иә. Оларға қалай переквалификация? Мысалы, 50 жасында ол кісіге қалай біз математиканы үйретеміз? Ол реалистичный нәрсе емес. Сондықтан нақты айтқанда ол әзірше жауап жоқ. Әрине, переквалификация жасау керек. Және де екінші момент, әр компания енді өзі ойлану керек. Өзін, мысалы, бухгалтер, мен стратегиям бойынша 3 жылдан кейін мен бір 50% қысқартам. 3 жылдың ішінде кішкене үйретіп, жаңа дағдыларға, жаңа кәсіптерге үйретіп, немесе басқа переквалификация дейді, сол банкте қалады, немесе нарыққа шығады, бірақ уже дайын специалист болып шығады. Көп адам жұмыссыз қалады ғой, сол мәселе қалай болады? Бұл жерде мен қосарым, онлайн білім саласын жандандыру керек. Себебі заман түлкі болып шықса таз болып қу деген үлкен мақал бар. Мысалы, ақшта алып қарайтын болсақ, онлайн саласында білім беретін 2000-ға жуық платформа бар. Яғни, белгілі таңда біз бір мамандықты игергеннен кейін, мысалы, 4 жыл оқып, сонымен тоқтап қалмаймыз ғой. Өмірім соңына дейін осымен қалдым деп есептеу керек. Онымен қалмау керек. Сол тұрғыдан және заман өзгерген сайын адам белгілі таңда білім алып, жаңа нәрсеге икемдену керек. Мысалы, жаңа айтып жатыр ғой, 40-50 жастағы адамдар игеру қиын болады деп. Сол тұрғыдан осы жаңа жастарымызды жаңашылдықтан қорықпауға біз үйретуіміз керек. Сол салада біз жастармен жұмыс істеуіміз керек. Сонда ғана біз кез келген жаңағы нәрсеге, өзгеріске, жаңашылдыққа дайын боламыз деп үлкен ойдамын. Біз мысалы енді қазір уақыт өте жылдам, иә? Бұрынғы мысалы 100 жыл жүрген процесс қазір 10-ақ жылдың ішінде. Мысалы интернеттің пайда болғанына осы күні кеше ғана 30-ақ жыл болды. 91-де пайда болған, қазір 2021. Бірақ интернет өмір бақи бір көп уақыт келе жатқан сияқты, бұлай қарасаңыз. Ал енді біз мысалы жаңа балалар дайындаймыз ғой, мамандық береміз, бірақ кейін ол мамандықтар жойылып кетсе, сосын біз сол еңбек нарығына, экономикаға қалай икемделуіміз керек? Қайта мамандық керек. Анада сіздердің шефтеріңіз саясат айтады, осылай-осылай болашақта тіпті университеттер жоғалып кетуі мүмкін. Өйткені мысалы Microsoft ол өзінің сертификатын бере алады, 3 жыл 2 жыл дайындадым, міне саған білім жоғары, бар жерге жұмысқа бара аласың, істей аласың. Көрдіңіз бе, көзқарас деген өзгеріп бара жатыр. Біз соған дайын боламыз ба деп мен министрлікте сөзіне шын мәнінде қоса кетсем, таяуда 10-15 жылда диплом және де түйіндеменің мәні жойылады деп жатыр. Себебі адамның білім жаңағы икемділігі, бейінділігіне қарайды. Яғни оның электрондық портфолиосы дейді ғой, сол портфолиосына қарап адамның қандай қасиеті, неге жаңағы не істей алады деген нәрсесіне қарайды. Сондықтан осы тұрғыда жаңағы онлайн білім саласын жаңағы біз игеруіміз керек. Курстар сияқты, қысқа, тез, фундаменталды нәрсемен бірге қосымша нәрсе. Бұл ретте жоғарғы оқу орындарына өзгеріс керек деп санайсыз ба? Иә, осы салада жұмыс. Нарығындағы өзгерістерге жоғары білім қаншалықты дайын деген сұрақ қой сіздерде. Біз өздеріңіз білесіздер, жоғары оқу орындарына академиялық дербестік берілгенбіз. Алдында мемлекеттік білім беру тапсырысы білім беру бағдарламалар тобына беріледі деп мен айтқанмын. Жаңа үзіліс арасында айтқан қазір мамандық деген сөзді біз қолданбаймыз. Білім беру бағдарламалар тобы. Тобына грант бөлінеді. Мысалы үшін ақпарат коммуникациялық технологиялардың ішінде бағытында ақпараттық қауіпсіздік білім беру бағдарламасында білім беру бағдарламасына грант беріп отырмыз, ақпараттық қауіпсіздік, иә. Оның ішіндегі білім беру бағдарламаларын әзірлеу жоғары оқу орындарының құзыретіне жатады. Яғни еңбек нарығында қандай сұраныс бар, сондай білім беру бағдарламасы жоғары оқу орындар өздері әзірлейді. Мысалы үшін кибер-адвокат деген бізде мамандық жоқ, жалпы бағыт дайындалмайды мамандар деді. Осы кибер-адвокат білім беру бағдарламасын жоғары оқу орны өзі әзірлей алады және сол бойынша маманды дайындай алады. Яғни бұл жағынан бізде жоғары оқу орындарына дербестік толығымен берілген. Олар грантты бағытқа алады да ішіндегі бөлшектерді
өздері дайындайды енді. Сіздер грант бөлерде қай салаға сұраныс жоғары екенін білесіздер ғой. Біз білеміз, енді жаңа еңбек министрлігімен бірге жұмыс істейміз. Одан кейін BTS компаниясымен 2 жылдан бері қазір жұмыс істеп келе жатырмыз. Атамекен палатасымен жұмыс істеп келе. Олар бізге негізгі трендтерді береді. Қай мамандарға, мамандыққа түсуге кеңес бересіз, қай мамандыққа түспеуге кеңес бересіз түлектерге? Олай айту енді, олай айту да қиын да. Мамандықтар атласы бар біздің. Көзге тенденциялар белгілі, бірақ айту да қиын. Бір парадокс сонда. Мен мектеп түлектеріне айтарым, грант саны бойынша ақпарат бізде түгелімен жарылған. Интернетте бар. Барлық жоғары оқу орындарының сайттарына орналастырылады. Мамандық таңдауда бірінші өзі анализ жасап, соған жағдайды. Өйткені ауыл балдар қалып бар жатыр. Қазында интернет өткісі бір жердеге, бүкіл түкпір-түкпірлерге. Бір несі бар, бізде ауылда танап талатын, мен өзім ауылда өстім. Совет өкіметінің кезінде ауылдың балалары төртеуіміз, мен кейде сұрайым, ешкім жоқ болатын ондай. Мен Москва мемлекеттік университетіне өзім түстім. Талғат Ленинград экономика өзі түсті. Аспирантурам ГМО, Хайдельберг бәрін. Айдар университет Патрис Лумумба деген өзі түсті. Қарындасым Айгүл университетке түсіп, бәр шетелдігінде бітір. Ауылдың балалары, әкейде біз айта төмінде тұстайды, бұлай-бұлай дегенге, мен келісуге келісе алмайым. Қазір интернет жасап беріңіздерші. Өзі талаптанатын балалар көп. Тұрмасып, интернет арқылы шығады, жаңағы Нұрсұлтанның өзі қалай сайрап отыр. Миллиардер болам, ең бірінші университет оқиым. Сондай нәрселер бізде өзімізде де етіп отыру керек. Марат мырза, жастардың мамандықты дұрыс таңдауы, таңдамауы экономикаға қандай шығын зияндарына келіп жатыр? Ауат олды үлкен сұрақ. Өйткені кейде біз айтамыз, бірақ нарық бәрін қой еттік, мен оменде келісе алмаймын. Біздің нарығымыз әскері мынандай әртүрлі. Өйткені жаңа айтып кеттік қой, реттеу керек. Мамандық мәселесін. Осындай жатқан атылыстар да дұрыс, білім және ғылым министрінің көзқарасы да дұрыс, қазіргі министр әскерлік үлесін қосып отыр. Осындай сіздермен қатысып отырған бағдарламалар көзқарасты ашып отырады. Енді бір сауал сіздерге қойғым келіп отыр. Жаңа айттық қой, дүние өзгеріп жатыр, бәрі жылдам тез жаңа талаптар қояды. Кез келген профессионал боламын деген адамға қойылатын талап өте күшті. Цифрлық сауаттылық мұғалімсің бе? Цифрлық дәрежен күшті болу керек деген сияқты кете береді солай. Осы орайда қандай дағдылар қазір аса қажет? Мына біздің ата-аналар, балалар көрген кісілерге қандай кеңес бересіз? Дағды сол тұрғысынан қарастырайықшы. Еңбекқорлық па, стресске сондай қарсы тұра білу қабілеті ма? Қандай дағдылар? Сіздерден әрқайсыңыздан тыңдасақ, бірінші сізден бастасақ. Әрине, бірінші дағдылар бөлінеді ғой енді. Soft skills дейді, hard skills дейді. Soft skills бұл жерде әрине маңызды, жаңағы hard skills дегендер ол жаттанды нәрселер. Не қылатын, ал soft skills ол, мысалы бірінші коммуникабельность деп айтсақ болады. Араласу, мысалы мынау біздің қазіргі уақытта осы мынау онлайн дегеніміз шыны керек офлайнды дәстүрлі сабақта ауыстыра алмады оқушылар шыны керек. Әрине. Себебі балалардың бірімен араласуы, былайша айтқан кезде қазір балаларды қарасаңыз, әсіресе кішкентай кластар, төмен кластар тірі зомбилар сияқты болып қалды. Мысалы өз эмоцияларын көрсете алмайды. Шынданып кетеді. Мысалы смайликтер болып кетті былайша айтқан кезде эмоциялар. Сол себепті осы маңызды араласу балалардың бір бірімен сөйлесе алуы. Сөйлесу дағдысы өте маңызды деп ойлаймын мен қазіргі уақытта. Әсіресе кіші балалар үшін. Және де өзінен өзі оқи алу. Бұл да болашақта үлкен керек. Себебі мынау онлайн курстар деп отыр. Онлайн курстар үшін бала өзінен өзі оқи алатын дағды қажет. Жетілдіре алу керек. Отырып өзі отырып өзі оқи алатын. Ешкімнің нұқуынсыз, нұсқауынсыз, басқаруынсыз. Қазіргі балалар шыдамсыз, өкінішке орай, оған да қиын. Жақсы. Сіз не дейсіз? Мен толық келісем, және қосып өтсем, ол ақпаратты анализ жасау. Тек қана кітапты оқып, жаттап алып, ентін тапсыру емес. Неліктен оны, то есть бір сұрақты қойса, оны анализ жасап, өз шешімі. Вот сондай дағдымен ертең жұмыс ауысса да, егер жойылып кетсе де, ондай оқушылар жұмыссыз қалмайды. Себебі ол переквалификация өзімен өзі отырып, кішкене жаңа нәрсені бір жылдың ішінде үйреніп ала алады. Және біздің платформада, Edunavigator-да, біз осы дағдыларға қараймыз. Біз қандай дағды дәл қазір осы оқушыда көбірек дамыған анықтаймыз да, сол дағдыларға байланысты біз түрлі қызығушылықтарға байланысты ұсыныстар береміз. Маған жасасаң жақсы болады. Және де біз өкінішке орай профориентация деген нақты ғылым емес. Біз айта алмаймыз, мысалы сен тек робототехник бол, немесе юрист бол, шектелуің керек деген. Біз тек ұсына аламыз. Вот сенің сәйкестігін, сенің психотипіңе 95%. Мысалға мынау робототехник сәйкес келеді. Бұны таңдамасаң да болады, бірақ бұны таңдасаң бақытты боласың деп айта аламыз. Жақсы, сіз не дейсіз? Мен ойымша ең бірінші бала бейімді болу керек. Жаңағы заман ағымы тез жүріп жатыр.
сондықтан кез келген нәрсеге бала бейімді болу керек. Ол өскеннен кейін бір тұлға болады ғой. Сосын баланың көз қарасын дамыту керек. Яғни көз қарасы кен, мына кез келген ақпаратты біз игере білуіміз керек. Өйткені қазір мынау ғаламтордан көп деген балаларды бүкілінде жаңағы мүмкіндік бар, ақпараттарды көреді. Сол ақпаратты бала логикалық тұрда қарап, көз қарасымен көріп, соны қайсы жақсы, қайсы жаман екен ажырата білу керек. Марат мырза. Мен сол қорытындыласақ 2 минут. Иә. Болашаққа жаман аман сау болыңдар деп айтайын. Өйткені өзің бәрі жолдарын табады. Өздері бір демесіне келеді. Бірақ қазір пандемия көрсетті ғой, өмірін өзін сынап, жолын тапса, сол жақсылыққа мен жүрсе деп айтайын. Балаларға тек жақсылық тілеймін. Жақсылық қана тілейміз. Жақсы, аман болсын, қалған жолын өзі табады дейсің. Енді мен мектеп түлектеріне мамандық таңдауда біріншіден өздерінің ішкі жан дүниесін тыңдаңдар деп айтқым келеді. Егер сен жастайыңнан мал шаруашылығын, мал емдеуді жақсы көрсең, заңгер болудың қажеті жоқ. Немесе заңгер болғың келсе, мал бағам деп ұмтылудың да қажеті жоқ. Енді ондайлар аз, өкінішке қарай. Енді осындай бір әзілмен, бірақ шын аралас әзілмен хабарымызды аяқтайық. Сіздерге алғыс айтамыз. Балаларымыз әрқашан биіктен көрінсін, сүрінбесін. Ұстаздарымызға тек қана табыс тілейміз. Енді бәріміз осы жерде отырған үйретушіміз, ақпарат берушіміз, сондықтан да ұстазбыз деп айтуға толық құқылымыз деген ойдамын. Табыс тілейміз. Аман есен болайық, балаларымыз әрқашан білім бәйгесіне бірінші болып келе берсін. Иә, мамандық таңдау адам өміріндегі ең маңызды қадамдардың бірі және ол үлкен жауапкершілікті талап етеді. Бұл ретте білім беру саласының сарапшылары оқу бағдарламаларын таңдау барысында оның ішкі мазмұнның өзектілігіне баса назар аударуға кеңес береді. Қоғам дамуының қозғаушы күші адам десек, қоғамдағы жетістіктер дұрыс маман иелеріне байланысты өрбейтінін ұмытпайық. Бүгіннің ертеңі бар. Аман сау болайық. Достар, біздің YouTube арнамыздан бүгінді тамашалаңыздар. Каналымызға жазылып, лүпіл басып, пікір қалдырып отырыңыздар. Бағдарламаның жаңа шығарылымдарын өткізіп алмас үшін астындағы қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.